Şunun de bütün türde münajat etken kezde bizden ruhumuz Kuday'a arınap söylüydü, jüreğimizde. So, Kuday bizden jüreğimizdeki niyetimizde tüsünüydü. Yeah. Al sol osu baylanışımızda küşeytü büşünde Kuday akemiz bizge jarıp olsun arkayısınıza. Jağadan ayandar aşın, otu jandırsın, kömürler basın, ne basın, ala olap janınızdar. İsa Mesih ben. Halleluya. Rahmet. Rahmet. Ya. Bizim biz köp jağdayda jağında Akbot apayımız aytıp ketkek. Kuday mağan kel kel deyimiz de. So ötkende bir ne sıyaqta bir sketch nanday bir kalzın sıyaqtı gördüm de. So da bir endi bir bağışı ya ol endi kişkene sektant sıyaqtı ma sonday da sonu kürsete otırdı sonu aytat da Kuday mağan kelgende, Kuday mağan kelgende dep qayta qayta aytat da süsü ana Kuday sıyaqtı rol oynap otur. Çoto sen kız eken ne men sağa qayta qayta kele beruim kerek deydi da. Sen nege mağan kelmeysin deydi da. So sıyaqtı biz Kudayğa keleyik. Kuday mağan emes, biz Kudayğa kelgen kezde Kuday akemiz bizdi kütip otur. Bizde Zabur jırı 23-cü Zabur jırında bir tamaşa ayatlar var. Жер жүзі мен ондағының бәрі жаратқандыкі. Бұл дүние мен онда тұрғандар түгел оныкі. Жердің негізін ол теңіздің түбіне орнатты. Ағындардың үстінен бері кетіп нығайтты. Жаратқанның тауына кімнің шығуына болады? Оның киелі орнында кімнің тұруына болады? Бұл тек қолы мен жүрегі таза жанға болады. Жат тәңірге табынбай, жалған айтпайтынға болады. Осындай жанды жаратқан ие жарылқайды. Құтқарушы Құдай оны рақым мен ақтайды. Уа Құдай, тек бұлар сенің алдына барады. Жақып сиынған Құдай, олар саған бет бұрады. Ей көне қақпалар, айқара ашылындар. Ежелгі есіктер кеңінен ашылындар. Кіре алсын даңққа бөлінген патша. Кім екен осы даңққа бөлінген патша? Ол құдіреті күшті жаратқан ие. Чайқаста құдіретті жаратқан ие. Ей көне қақпалар, айқара ашылындар, ежелгі есіктер кенінен ашылындар. Кім екен осы даңққа бөлінген патша? Әлемнің иесі сол даңқталған патша. Амин. Біздің Құдайымыз жер мен көктің барлығының иесі. Және де айтады, көк көне қақпалар ашылындар. Bizim жүректеріміз ашылу керек. Кейбір уақытта біз мүмкін жүректерімізді кейбір жағдайда жауып қойған шығармыз. Бірақ біз оны өз күшімізбен істей алмаймыз. Қайтадан не істейміз? Құдайдың рухымен келдіруха мінажат еткен кезде, келдіруқпен мінажат еткен кезде Құдай біздің жүректерімізді аша бастайды. Жаңағы бауырластарымыз айтып кеткен сияқты, мен де мінажат ете бастаған кезде Құдай да маған көрсете бастады. Менің қорқынышым бар екендігінін Менің қызғанышым бар екендігін. Негізінде біз көп жағдайда бұрын көп уақыттарда біз басқа адамдар үшін мінәжат етіп келдік. Басқа адамдардың несі бізді көбінесе басқа адамдардың өмірі, басқа адамдардың жағдайы бізді толғандыратын да. Бірақ сіз рухпен мінәжат ете бастаған кезде келді рухпен мінәжат. Құдай сіздің өзіңіздің ішкі дүниеңізді көрсете бастайды. Ішіңізде не болып жатыр? Үйткені, мына жер айтып тұр, кім тауға шығып келе алады, кім жаратқан тауына кім шыға алады дейді, киелі орында кім тұра алады дейді. Бұл тек қолы мен жүрегі таза жанға болады дейді. Яғни, ол не деген сөз? Яғни, біз Құдайдың алдында нық тұра алуымыз үшін Құдай біздің жүрегімізді тазарту керек. Қайтадан біз өзіне оны істей алмаймыз. Қайтадан біз онымен Уақыт өткізген кезде Құдай біздің жүрегімізде ақырында бала бастайды. Бірде бір кісіге қызық болыпты, осы күмісті қалай алады, қалай не істейді деп. Сөйтіп ол
жағы күмісті балқытатын жерге алып барады да. Сүйіп барып қарап тұрады. Сонда анау күмісті отқа ұстайды екен. Сонда анау балқып не істей бастайды ғой. Сосын тұрып, сіз мынаның күйіп кетпегенін қалай білесіз дейді да. Отқа оны ұзақ ұстауға болмайды. Алады, қайтадан несін алып тастайды, сосын қайтадан. Сол кезде айтады да, мен бет жүзімді содан күмістен көрген кезде бұның дайын екенін білемін дейді. Сол сияқты біздің өмірімізде де, ішкі дүниеміздегі бір нәрселерді Құдай қайнатады, қоспалар дейді, вақындап алып шығады. Ал біз қай уақытта өзіміздің дайын екенімізді білеміз? Оның бет жүзі бізден көріне бастаған кезде. Исаның бет жүзі. Яғни ол бізге күміс ретінде қараған кезде, алтын ретінде қараған кезде, оның бет жүзі бізден көріну керек. Иә? Солай ғой. Сондықтан да кейбір уақытта біздің, кейбір уақытта айтады, сендер өтіп атқан нәрселеріне тәрбие ретінде шыдандар дейді да. Кейбір уақытта біз өмірімізде қиын болып қалады, әртүрлі жағдайға түсіп қаламыз, бәрі тамаша керемет болған кезде аяқ астынан бір жағдайға болып қалуы мүмкін да. Бірақ осы нәрсенің барлығында да Құдай біздің ішіміздегі қоспалардан ақырындап тазалтып жатыр. Мен баяғыда бір өлең жазғам, сол бір шумағы ғана қапты. Алтынымның қолындағы Құдайдың не болса да бәріне де шыдаймын. Қорықпаймын ешқандай мен қоспадан, Тәңірім бар тазартатын сынайтын деп. Ешқандай қоспа, қандай да қоспалардың барлығын Тәңір өзі біздің жүрегімізден алып шығатын болады. Және де айтады, кім оның келуін орнында тұра алады? Жат Тәңірге табынбай, жалған айтпайтынға болады дейді. Жат Тәңір, біздің өмірімізде қандай да бір Тәңір нәрселер, бізде қазір мынандай нелер жоқ қой енді. Сфинкс дейді жаңағындай, Египетте болған, болмаса басқа жерлерде, Мысырда болған, ондай бүйтіп сондай бір құдайлар жоқ, бар табынатын, болмаса Молох деген сияқты, иә. Бірақ оның барлығы қазір руханиға ауысып кеткен. Сол себептен де біз өзіміз білмей табынып кетуіміз мүмкін. Өзіміз білмей. Өйткені Құдайдан, Құдаймен қарым-қатынастан біз не нәрсені жоғары қоямыз, ол біз үшін Құдайға айналады. Жалған Тәңірге айнала бастайды. Қаншалықты біз оған уақытымызды береміз? Қаншалықты біз оған не істейміз? Біз кейбір уақытта, мен өзіме де Құдай аштыра, кейбір уақытта біз жатар кезде көзім ілініп баратқан кезде, а Құдай рахмет саған әйтеуір, аман есен осы төсекке мен жеткіздім ғой болды. Таңертең мен аман есен тұрғышы болды. Иә? Егер олай өмір сүрсек, онда ол бір Құдайға деген әйтеуір бір кішкентай ғана бір орынды бере салу сияқты. Құдай әкеміз ол біздің жүрегімізден толық орын алғысы келеді. Оның ақ қақпалар ашылу керек. Есіктерді айқара ашындар дейді. Жай ғана емес, кішкентай ғана емес. Әйтеуір, кішкене ғана. Айқара ашындар. Жүректеріңді айтындар маған дейді. Қарапайым түрде келіндер. Неге Иса айтады? Құдай патшалығын кішкентай бала сияқты қабылдаңдар дейді. Кішкентай балалар не істейді? Олар ашық. Олар қалай бар, солай айтады. Олар қалай бар, солай айтады. Олар бүкпөлмейді. Бүкпөлеп, мысалы біз деген, ана адамды ренжітіп аламыз ба, деп былай айналып, бүйтіп, анау жақта айналып кеп айтамыз ғой біріміз. Олар нақты айтады. Әке, сен өтірікшісің дейді. Бір рет мен баламен немен өтіп баратырмын. Бүйтіп қарадым да, мен оған әрдайым айтам ғой, жасыл жанғанда өт деп. Екеміз жай өтіп бараттық. Содан кейін оның қолына ұстап алдым да, машине жоқ екен, қызыл жанып тұр. Екеміз көп өтіп өте шықтық. Сосын тұрды. Әке, сен өзің деген қызылға өт, жасыл жанғанда ғана өт деп айтасың да, өзің қызылға өтіп кеттің дейді да. Сосын, ой, бала машине жоқ қойдық қой, өзіңді десек қоясың да. А бірақ шын негізінде уже бала түсініп тұр. Олар қалай бар, солай қабылдап тұр, иә, мысалы. Яғни біз шынымен балаларымызға қандай үлгі көрсетеміз, қандай не береміз. Мысалы, атақты, өте атақты бағушылардың қазір куәліктерін естісеңіз, ол айтады, таңертең мен мамамның мінәжат етіп отыратынын көремін.
Таңертең мен әкемнің Құдайдың сөзін оқып отыратынын көретінмін. Үйткені балалар көреді. Қарайды. Біздің ұрпақтарымыз. Біз егер өзіміз шынымен егер оған уақыт бөлмесек, біздің мысалы көп мәселелерімізді біз шеше алмаймыз көп жағдайда. И мында Құдайдың сөзі айтады. Не дейді? Бірінші Қорынтарға арналған хат, екінші тарауда ашсақ. 6-чы аят. Дегенмен біз рухани жетілгендерге даналық туралы хабарды уағыздай береміз. Ал бұл даналық осы күнәһар дүниенікі емес. Сондай-ақ осы дүниелік билеушілердікі емес. Солар болашақта құрып кететіндер. Керісінше жариялап жүргеніміз Құдайдың құпия даналығы. Бұл адамзаттың көзінен таса болып келді. Ал Құдай оны біздің ұлылыққа ие болуымыз үшін әлемді жаратпастан бұрын-ақ белгілеп қойған еді. Бұны осы дүниелік билеушілердің біреуі ұққан да емес. Оққан болса, олар ұлылықтың иесін айқышқа шегелетіп өлтіртпес еді. Алайда, келі жазбаларда алдын ала жазылғандай, көз көріп, құлақ естімеген, адам ойына ешқашан келмеген игіліктерді Құдай өзін сүйетіндерге дайындап қойған. Бұны Құдай біздерге өзінің киелі рухы арқылы анық білдірді. Киелі рух бәрінен де Құдайдың терен ой мақсаттарынан да хабардар. Себебі адамның ішкі құпия сырларын оның өз рухынан басқа бірде-бір адам біле ме? Сол сияқты Құдайдың терең ой мақсаттарын оның киелі рухынан басқа ешкім білмейді. Ал біз осы дүниелік рухты емес, Құдайдан келген киелі рухты қабылдадық. Соның көмегімен Құдайдың бізге сыйлаған игіліктерін біле аламыз. Қалай біле алады екенбіз? Киелі рух арқылы. Киелі рухтың көмегімен. Сіз жаңағы бөтен тілде мен айтпаймын сізге деген күнде 2 сағат, 3 сағат емес, жарты сағат таңертең, жарты сағат кешке мысалы, иә? Уақыт алып нәжат етсеңіз, тіпті кейбіреуге қиын болса 15 минут нәжат етіңіз, иә? Жай ғана. Еш нәрсе сұрамаңыз, жай ғана. И Құдай сізге өзі ашып береді. Құдай сізге көрсететін болады. Құдай сіздің ішкі дүниеңізді көрсете бастайтын болады. Мен осы жақын арада нәрсе айтып отқан кезде Құдай маған айттыра, сен Голиафтан қорқасың. Мен түсінбей қалдым, қалай? Мен сүйсем, менде бір жағдайларға байланысты мен әрдайым қорқыныш туралы айтады екен да. Қалай болады, не болады? Таңертең тұрған кезде жүрегім бір нәрсе дың ете қалады да. Нәрсе айтып отқан күннің өзінде Құдайдың алдында отырып алып, соны уайымдап отырасың да, қалай болады екен, не болады екен? Үлкен штраф сала ма, бүйте ме, сөйте ме? Сол кезде Дәуітті көрсетті. Дәуіт, мысалы, әскер қосына келген кезде, ол Голиаф туралы айтқан жоқ. Ол Құдай туралы айтты. Ол Голиаф туралы бір рет қана айтты. Мынау кім мынау? Мынау сүндеттелмеген құдайсыз. Неге бұл Құдайдың халқын, Құдайдың әскерін қорлайды? Бұл кім? А қалған уақытта ол Құдай туралы айтты. И сол кезде мен мына жерде айтқан кезде аян көрдім да Голиафтың артында тұрған Құдайды көрдім. Одан да биік. Дәуіт Голиафты көрген жоқ. Дәуіт оның артында тұрған Құдайды көрді. Сол себептен де ол жеңімпаз, жеңіс болды. Сонда да сіз мына жерде айтқан кезде Құдай өзі ақындап көрсетсе, сол кезде мен түсіндім, Құдай маған осы қорқыныштан маған өту керек. Яғни маған қазір Голиафты емес, мен Құдайымды мадақтауым керек. Құдайымды көрсетуім керек. Одан кейін әр күн таңертең тұрған кезде мен айтамын, Құдай әке, сен маған ақ дастархан дайындап қойдың. Дұшпандарымның алдында ақ дастархан жаясың. Күнде бізде дастархан дайын тұрады екен. Кейде біз одан дәм татамыз, кейде біз дәм татпаймыз. Кейде ауыз тие саламыз. Бірақ ол жерде деген акарачка, беш бармақ, ол жерде бәрі тұр да, бәрі. Десертіңізде бар, бәрі бар да. Бірақ біз оны кейбір уақытта, мен нәрсе еткен кезде түсіндім да, кейбір уақытта сол дастархандар сол жайылу күйінде қалып қалады. Желінбей. Неге? Құдай сізге күнделікті рухани тамақ дайындап қойды. Күнделікті. Жаратқан ием менің бағушым. Мен еш нәрседен тарықпаймын. Күнделікті. Егер біз таңертең келіп, ұйқымызды қиып, Құдаймен уақыт өткізетін болсақ, сіз сол тамақтан жейсіз. Және сол тамақтан басқаларға да беретін боласыз.
Ол тамақ, ол сізді Иса айтады, мына судан ішкен әркім тағы да шөлдейді дейді. Бірақ мен берген судан ішкен шөлдемейді дейді. Содан кейін маған Құдай тағы да көрсетті. Мен Құдайдан сұрадым. Ишайя пайғамбар да айтады, мықты рухты адамды сен жарылқайсың дейді. Рухы мықты адамды дейді. А неге рух күйреу керек? Күйреген рухқа сен жақынсың дейді. Неге рух күйреу керек деп ойладым да? Неге рух күйреу керек? Өйткені ол біздің ескі болмысымыздың. Яғни біз біздің рухымыз мықты болып тұрған кезде, ескі болмысымыз мықты болып тұрған кезде бізге Құдай керек те жоқ сияқты көрді. Біз профессионал болып кеткенбіз кейбір уақытта. Анау баяғыда бір уағыз есіме түскен Денис Подорожный деген кісі айтқан. Мысалы дейді, машина айдаған кезде дейді, сен бірінші ремен тағасың, сон бірінші скорсқа саласың, екінші скорс сөйтіп, жағы барлық правиланы не істейсің, қарайсың. Бірақ сен 20 жыл өткеннен кейін ремен былай қалып қалады, сен бірінші скорстан үшінші скорсқа сөйтіп, өйткені сен профессионалсың ғой. Жоқ, сен өтіп кетесің жағы. Қызылға өтіп кетуі мүмкін бұлай. Бірақ оның салдары не болуы мүмкін? Бір күн болмаса, бір күн адам жаңдай. Сондай апаттық жағдайға түсіп қалуы мүмкін, е? Сол сияқты біздің де рухани өмірімізде біз бәрін күшті бастаймыз. Жақсы бастаймыз. Таңертен тұрамыз. Уақыт мен мысал деген алғашқы келген кезде мен далаға деген айдалаға жүгіріп кететінмін. Соны о жаққа барып, айқайлап, аллилуйя, Құдай деп мінәжат етіп. Үйге келе жатасың, Құдай менімен бірге. Қараңғыда, неде, бұрын мен шын айтсам қорқақ болатынмын. Талпа тұратын болса, мен ана талпаның деген бұла 2 километр жерін айналып өтетінмін де. Өйткені менде сонда қорқыныш болатын. Аналар ұрып кетеді деген сондай. Сондықтан да мен сөйтіп айналып өтетінмін де. А мына жерде Исаға келген кезде қасынан өтіп баратасың. Жаратқан енің періштесі менің қасымда, ол маған күш береді. Үй қасынан гу өтіп өтіп кетесің. Аналар өз өзімен кетіп баратқан адамдар. Сол сияқты солай басында солай басталады. Сосын біраз уақыттан кейін уже профессионал бола бастайсың. Жанұяға келесің, дайындалмай ақ. Қазір айта салам бір сөз. Содан кейін былай былай былай. И содан кейін біз ақырындап, ақырындап тәндік неге кетіп қалғанымызды өзіміз білмей қалады екенбіз. А тәндікпен біз деген Құдайға қызмет ете аламыз ба? Өзінің күнәһар болмысымен өмір сүретіндер Құдайға ұнай алмайды. А біз Құдайға ұнай алмағандықтан бізде жеміс те болмайды. Мәселе сода болады. Негізінде келрух пен мінез құлық екеуі қатар жүреді. Егер біз Құдаймен бірге уақыт өткізетін болсақ, Құдай біздің мінез құлқымызды Исаға ұқсата бастайды. А егер біз тәнмен жүретін болсақ, біздің мінез құлқымыз тәндік болады. Енді қараңыздар, бірінші патшалықтарда Ели деген кісі болды. Оның екі баласы болды. Олар діни қызметкерлер. Бірақ олардың мінез құлықтары жақсы болған жоқ. Не істеді олар? Қазандағы етті несін жібереді, мынандай істік бар үш. Соны дейді, біріншісін сұққан сол етті жұлып алады. Ал ол ет Құдайға арналған ет. Аналар айтады, жарайды құрбандықты бер, саған ет бермеуге қашып тұрған жоқпыз. Мына құрбандыққа Құдайдікін берейік те бірінші. Содан кейін береміз саған. Жоқ, сен қазір маған беруің керек. Сосын құрбандық орнында не істеді? Келген жас қыздарды зорлады олар. Қарым қатынас қатысты. Құдай Самуил пайғамбар арқылы Елиге ескертті. Бірақ Ели айтты, ей сендердің істеп жүргендерің дұрыс емес. Деді де қоя салды. Бірақ олар ары қарай жалғастыра берді. Бір күні филистерлер шабуыл жасаған кезде олар айтты,
келісімшілік қылдық. Келісімшілікпен кім келді? Жақ екі баласы келді. Діни қызметкер ғой. Бәрі күшті, бәрі керемет. Әкесі оларға ұрыспай. Мен балам болса, мен оларды қамап тастайтын едім. Бірақ оларға тиім салған жоқ. Айтты, ескертті, бірақ басқа арғарай әрекет жасаған жоқ. Енді білмеймін, әкесі ол кезде кәрі болды дейді, көзі көрмейді жүр. Енді қараңыздар, келісімшілік келген кезде Израиль халқы айқайлады. О, Құдай бізбен бірге, Құдайдың қатысуы бізбен бірге деп. Сол кезде филистерлер айта бастады. Ойбай, Құдай олардың қасына келді. Біз құрыймыз енді. Өйткені олар білет, филистерлер тарихты жақсы білді. Яғни олар білді, олар Құдайдың қатысуымен болған кезде келісім сандықты жағы неге алып келген кезде, Йордан өзенінен не істеген кезде, діни қызметкерлер Йорданға кірген кезде Йордан суы тартылып қалды. Халық өтті. Келісім сандықпен халық айналған кезде Ерихон бір оқсыз құлап қалды. Олар оның бәрін білді, естіді. Құрайтын болды. Сол кезде басшылар айтады: "Жоқ, құрмаймыз. Біз күресейік" дейді. Сөйтіп күреседі де, содан кейін мәселе не болады? Келісім сандық жау қолына түседі. Мәселе келісім сандықта болды ма, әлде адамда болды ма? Адамда болды. Өйткені, ары қарай сіздер оқитын болсаңыздар, келісім сандықты Дагонның несіне апарған кезде не болды? Дагонның несі құлап қалды. Жалған тәңір құлады. Одан кейін екінші күні барса, келісім сандықтың алдында басы қолы шабылып жатыр. И және келісім сандық болған жерлерде аурулар пайда бола бастады. Олар айтты: "Қой, бұны қайтарайық" деп. Анда апарса аналар айтады: "Ойбай, не қып бізге алып келдіңдер?" Сөйтіп олар оны қайтадан Израиль халқына алып келді. Израиль халқына алып келген кезде сол жердің бір адамдары жаңағы келісім сандықтың ішінде не бар екен деп көреміз дегенде 70 адам қайтыс болды. Оның ішінде 50-і басшылар дейді. Яғни бұл жерде мәселе не кімде болып тұр? Адамда болып тұр. Құдайдың құдіреті, Құдайдың күші тоқтаған жоқ қой. Тоқтаған жоқ. Ол филистерлер болған кезде, филистерлердің жерінде келдіруктің жағы келісім сандығы арқылы Құдайдың қатысуы көрініп тұр ма? Көрініп тұр. Біз ғана тоқтата алады екенбіз келдіруктің қатысуын. Яғни екі жағы кісіні қарасаңыз, олар Құдаймен қарым-қатынасы дұрыс болған жоқ. Мәселе болды. Сондықтан да біздің өмірімізде Құдайдың, яғни біз не істей аламыз? Біз оны өз күшімізбен қайтадан, егер өз күшімізбен күресетін болсақ, бізде қандай мәселе пайда болады? Біз өзімізді өзіміз жиі бастаймыз. Мен күнәһармын, мен осындаймын деп. Болмаса өзімізді бүйтіп тырнай бастаймыз, иә? Бізге не істеу керек? Қандай бармыз, сондай күйде Құдайдың алдына келу керек. Құдай, мені мына жарам бар. Мына нем бар. И өзі бір жарығы келеді ғой, Құдайдың нұры келген кезде, ол қараңғының барлығын көрсетеді де. Сіз өзіңіз көресіз. Тіпті түсінбей қаласыз. Мынау менде жоқ еді ғой. Мынау қаяқтан қылтан етіп шыға келді. Бәрі тамаша керемет сияқты болып көрінуі мүмкін. Бірақ бір сәтте сіздегі ашу шығуы мүмкін, қызғаншақтық шығуы мүмкін. Болмаса сарандық шығып қалуы мүмкін, иә? Қожаны сұрай айтпақшы. Бір есегі бар болған кезде күшті жем беріп, екі есегі болған кезде шөп салуға ерініп қалады, саранданып. Сол сияқты бір нәрсе болса да бізден шығып қалуы мүмкін ше. А оның барлығын дейді. Мына жерде айтады, Құдайдың ойынан бәрінен келі рух хабардар. Және біздің рухымыз біздің ішкі дүниемізден хабардар.
Сондан да кел рух сиздин рухуңузга келген кезде ол сиздин рухуңузда жумуш жасай баштайт. И сиздин рухуңуздагы жаңгындай калдыктарды, коспалардын баарын ала баштайт. И ол алгап, ала берет, ала берет. Мүмкүн кибир убакта сизге ол кыйын болуу мүмкүн. Мүмкүн мен мисалы айтып отурмун, менде мисалы кызганыч та ачылды. Мисалы 72-нчи забор жырында айтады, мен ана байларды көргөн кезде кызганып кеттим дейт. Олар карашы, оларда бәрі бар, не бар. Машина десен, акча десен, акча да бар, анау да бар. Мисалы кейде биз коттедждердин касынан өтүп бараткан кезде кашан осындай болот, калай деп эсеп кетесиң го? Болмаса караш оларда маселе жок, бир маселе болсо деген акчасы менен жаба салат деп сылай. Бирок ал айтат, Кудайдын үйүнө барган кезде алардын аягын көрдүм дейт. Не болотун? Сондуктан да бизде карасак, кээ бир биздин ички дүйнөбүздө осындай нерселер пайда болгон мүмкүн. И Жакыптын каты айтат, эгер жүрөктөрүндө кызганыш, талас тартыс болатын болса, онда сендер шындыкка каршы турмандар дейт, каршы сөйлөмөңдөр. Өйткөн ондай даналык ол Кудайдан келген даналык эмес. Ашайыкчы Жакыптын 3-чү тарабы. Үшінші тарау 16-шы аят. Араларындағы қайсын парасатты да саналысын. 13-шы аяттан бастап қарайық. Сондай адам онысын үлгілі мінез құлқымен парасатты инабаттылығымен көрсетсін. Ал егер жүректерін удай қызғанышқа толып қарабастарының абыройын ойласаңдар, онда даналықтарына мақтанбаңдар. Әйтпесе шындықты бұрмалайсыңдар. Мындай жалғандан алып көктен келмейді. Керісінше ол осы күнәһар дүниеге өз бетімен жүрген ескі болмысымызға және жымперілерге тән. Қай жерде қызғаныш пен қарабастың абыройын ойлау болса, тәртіпсіздік пен зұлымдық атаулы да сол жерде. Көктен келген даналық адамды ең алдымен пәк таза қылады. Содан кейін ол ынтымақшыл, төзімді, ымырашыл, қайырым мен игі істер жасағыш. Ешкімді алаламайтын әділ қылып екіжүзділіктен арылтады. Татуластырушылар тыныштық тұқымын себушілер іспетті. Бұл тұқымның жемісі болып әділ мінез құлық орнығады дейді. Егер басын қарайтын болсаңыздар, Жақып не туралы айтып тұр? Бірінші аяттан қарасаңыздар. Аузына ие бол дейді. Тіл туралы айтып тұр, иә? Тіл. Яғни біз тілімізбен табиғатта ондай жоқшы. Бір жерден ащы су мен тұщы судың шығатын жері. Бар ма табиғатта ондай? Бірақ рухани өмірде бар. Кейде біз аузымызбен Құдайды мадақтаймыз, бірақ екінші шетінен адамды даттаймыз. Айтады, бауырластарым менің дейді. Бір жерден тұщы су мен ащы судың шығуы мүмкін бе? Яғни, Құдайды мадақтаймыз. Аллилуйя, Құдай, сен кереметсің, тамаш. Бірақ біз жақынымызды жамандаймыз. Жақынымызға жаман сөз айтамыз. Бұндай даналық, ол Құдайдан келген даналық емес. Егер біздің ішкі дүниемізде қызғаныш болса, ішкі дүниемізде басқа нәрселер болатын болса, онда біз Құдайға кеп айтайық. Я, мойындайық, шынымен айтайық. Я, мен қызғаншақпын. Я, мен өтірікшімін. Я, мен. Шынымен айту керек та, ол Құдай сізді кінәламайды, Құдай сізді айыптамайды. Ол айтады, я, мен білем балам. Жүрен, давай, жұмыс істейік екеміз. Қалай істейміз? Нәжат етеміз, келір өз жұмысын жасайды, ақырындап сізді үйрете бастайды. Енді сіз қызғанбайсыз. Ол сізге аяттар көрсете бастайды, қызғаныштың қандай жаман екендігін, сол кезде түсіне бастайсыз. А, үйткені дейді, қызғаныш дейді, ол сүйекті чыртетін, чыртет дейді. Қызғанатын адам, ол табысқа жетпейді. Неге? Үйткені ол адам не істейді? Ол адам әрдайым, ана адамның, мысалы, мен сіздің қолыңыздан деген
жагындай бриллиант көрүп калсам, неге? Мен бул деген каякша калып жүргөнүн билем мен бунун. Бул деген тегин алып жүргөн жок. Болмаса, бир адам күчтүү машина менен келсе деген, буга кандай акча бүттү дейсин, ана жерден нурлаган го, ана жерден ананы истеген го, мынаны биткен го деп өзүбүз битип не истей баштайбыз да? Рассуждать эте баштайбыз го. Бирок куансак, алгыс айтсак, сол кезде Кудай да сизге берет. Кудай да сизге жар. Рахмет Кудай экебиз. Ошо Акботага машине берген үчүн рахмет саган, онун үй үчүн рахмет саган Кудайым деп. Неге менде эмес? Неге менде жок? Неге мен эмес? Кайтара менге кетип калабыз да? Сол сыякты. Сондан да Кудайдан келген даналык дейт. Жана биз 2-чи Коринтерде көрдүк го, даналык тууралуу айтылды. Кандай даналык? Яғни ол Кудайдан келетін даналык. Ол бірінші адамды таза кылат дейт. Бәк таза кылат дейт. Одан кейін ынтымақшыл болады дейді. Ынтымақшыл. Ол адамды бірге, давай кеттік бірге. Ынтымақшыл. Ол ұрысты емес, андай нені іздеп отырады. Татулықты іздеп отырады. Ынтымақшыл деген түсінікті ғой, иә? Ынтымақта деп. Бұрын Совет үкіметінде ынтымақ деген сөзді көп айтып жүрдік қой. Мир, солидарность деп. И және төзімді қылады дейді. Төзімді. Қандай жағдай болса да, қиын болса. Мысалы, шыдамдылық пен төзімділіктің арасындағы айырмашылық қандай? Иә. Төзімділік ол ұзаққа кетіп қалуы мүмкін, да? Шыдамдылығын ол мүмкін 5 минутқа жетуі мүмкін. Мүмкін 5 минутқа жетуі мүмкін. Шыдап тұрмын, шыдап тұрмын, шыдап. Бір кезде фу, кетеді бәрі. Иә, шыдам таусылды. Шыдамның да шегі бар. А төзімділік не дейді? Құдай бізге төзімді ма, шыдамды ма? Төзімді. Иә. Өйткені ол бізге деген ұзақ шыдап келе жатыр. Біз қанша қандай күнәһармыз, сөзімізбен, ісімізбен, ойымызбен қандай күнә жасаймыз, иә? Бірақ төзімді, иә? Иә, сондықтан да Құдай әкеміз бізге төзімді. Және ымырашыл дейді. Ымырашыл ол деген компромиске бара алатын адам. Егер компромис болғанда біз күнәмен компромиске бармаймыз. Бірақ біз егер менің бауырласым осы не істеу үшін мен онымен келісімге келем. Иә. Яғни ол адамның Құдайға жақындау үшін мен онымен мен маған мысалы ұнамайды оның бір нәрсесі. Ол мысалы. Ол иә. Мысалы, ұнамауы мүмкін, иә? Бірақ мен онымен ымыраға келем. Мен сені сүйем, бауырым. Иә, сен қандай жағдай болса да, қиын болса да, біз бірге не істейік. Мысалы, мен бір досым болды, ол темекі тартатын, не істейтін. Мен бірақ әрқашанда келетін де маған деген миымды жей беретін де. Сен бүйтпедің, сен сүйтпедің, сен маған бермедің, сен не істен. Иә, кешірші мені, кешірші мені, кешірші мені. Бірақ уақыт өте келе, мен оған айттым. Енді сен, бауырым, өзгеруің керек осы жақта еді. Потому что сен ары қарай осы нәрсені болмайды. Өйткені сен мені ғана көріп тұрсың, бірақ өзіңді көрмей тұрсың. Шайтанның бір қулығы адамның көзін жауып тастайды да, басқа адамды ғана көрсетіп қояды. Сондықтан да ымырашыл келеді дейді. И және қайырым мен игі істер жасағыш. Ешкімді алаламайтын әділ қылып екіжүзділіктен арылтады дейді. Ешкімді алаламайды. Даналық Құдайдың бірге беретін даналық. Ешкімді алаламайды. Сен маған ұнайсың, сондықтан мен сенімен дос боламын. Сен маған ұнамайсың, мен сенімен дос болмаймын. Олай емес.
ol eşkimdi alalamaydı. Jakıp, Jakıp özünün katında aytadı, sender baylar kelse deydi, onu törge çıkarasındar deydi. A kedeyler keletin bolsa, kel men ayağım astına otur dep aytasındar deydi. Alalau o. Кеде бізде сенушілердің ортасында да бізде де солай болады, е? Бір адамда жағдайы жақсы болса, сол адамның қасында жан-жағында жүреді. А бір адамның жағдайы онша болмаса, оны деген бітіп. Сөйлескісі де келмейді, уақыт өткізгісі де келмеуі мүмкін. Бірақ Құдайдың келді рухы бізге қалай үйретеді? Алаламау. Ешкімді алаламайсыз. Siz de kımbatsız, siz de kımbatsız, siz de kımbatsız. Ütkene, ol ışın ülken kum tölendi. İsa'nın kum tölendi. Ben özümde aytam, ben özümünün bağamdı kalay bilem. Mağam kança kum tölengen de baylanıstı. Al kum, İsa'nın kanı. Sondan da İsa'nın kanı siz ışın de tögüldü, siz ışın de bärimiz ışın tögüldü. Сондықтан да біз бір-бірімізден жоғары төмен емеспіз. Бәріміз бірдейміз. И біз барлығымыз да Иса Масіхте Құдайдың балаларымыз. Және біздің әкеміз. Ол бізді сүйетін Құдай. Ол адамды сүйетін Құдай. Адамға жанашитын Құдай. Ол бізді ылғи айыптап отырмайды. Мәңгі кек сақтамайды. Жаман ісімізге қарап жазаламайды. Бірден тақ дегізбейді. Bizde tözümüz jetpey ketken kezde ne isteyimiz? Şaşattım meni. Jetet. Boldı. Osıdan bastap sen men arlaspayım. Osıdan bastap. Şekara. Biz köpür salmaymız. Biz ne qura bastaymız? Ana bir приключение Шурика деген бар ба? Өз қамалып қалады ғой. Ана деді, кірпіштерді салып-салып алады да, өз қамалып қалады. Қараса шыға алмай, бұзып шығады. Сол сияқты, ол жерде де бір рухани нәрсе бар да, е? Кейде біз кірпішті салып аламыз да, өзіміз қалып қаламыз, төрт бұрышта. Шығатын жағы қай жақта деп. Ну погоди, да, сөйтіп шығады ғой. Сол сияқты кірпішті салмайық, көпір салайық. Бір-бірімізге көпір салайық. Біреуіміздің ренжіп жатқанымызды түсінсек, біреуіміздің жаңдай бір жағдайлар болып жатқанын, сондай алалау сияқты, сондай болып жатқан болса, онда біз көпір салайық. Көпір салайық. Не емес, қамал емес. Сол кезде не болады? Мен онда осы кісімен қарым-қатынасым дұрыс бола бастайды. Өйткені біздің ортамызда көпір бар. А ол көпір алтын көпір. Өйткені ол көпірді біз ең бірінші кім салып кетті? Иса Масих салып кетті. Құдай әкемен бірге. Сондықтан да біз оның Құдайдың баласына ұқсас болғандықтан біз де бір-бірімізге көпір салуды үйренейік. Стеналардың бәрі қирасын. Ортамыздағы әрбір не шайтан құрған барлық бекіністердің бәрі бүгін қирасын. Біз бір-бірімізге көпір салатын адамдар болайық. Және сол даналық Құдайдың даналығы біздің жүректерімізге келсін. Және сіздер шақырам, біз білесіздер ме, Құдай әкеміз, жаңа Ақбот апайымыз айтпақшы, оның сізбен сөйлескен кезде, оның барлық назар сізге ауады. Білесіздер, әлемде миллиардтаған адамдар бар Құдайды іздейтін, е? Былай қарасам, мен басында ойланатын, қалай ол миллиардтаған адамның бәрін Құдай бір уақытта қалай естиді депші? Енді бір уақытта болмаса да, мысалы, сіз деген таңғы 6-да шығып атсаңыз, біреу түскі 1-де шығып атады, сонда енді әртүрлі де, мысалы. Мысалы, осы Қазақстанның өзінде қазір 100 мыңдаған сенуші бар, е? И олардың бәрі таңертеңмен әрекеттеткен кезде Құдай қалай естиді деп ойлайсың енді, мысалы. Еще назарын аударады сізге.
Неге? Өйткені Құдай рух. Және ол әрқайсымыздың ішімізде бар. Сонда да біздің ол ішімізде болғандықтан сіздің әрқайсыңызды ол тыңдайды. Ол біледі. Ол сіздің ауыртпашылығыңызды да біледі, қиыншылығыңызды да біледі, өткен шағыңызды да біледі, болашағыңызды да біледі. Сонда да біз уайымдамауымыз керек екен. Өйткені біздің әкеміз ана бір не бір сөз естігем. Біздің әкеміз Құдай болып жұмыс істейді деп. Аумин. Е? Біздің Құдай, біздің әкеміздің жұмысы Құдай. Болса Құдай әкеміз, әкеміз, яғни былайша айтқан кезде біздің әкеміз ол сіз таңертең тұрмастан бұрын-ақ ол сіз үшін жоспарлап қойған. Забур 138-ші Забур жырында айтады, е? Менің күндерім тумастан бұрын дейді. Бәрі сенің кітабында жазылып тұрған еді. Бәрі. Санап шықсам ойларыңды дейді, маған арнаған. Қом қиыршықтарынан да көп дейді. Құдайдың сізге деген ойы, Құдайдың сізге деген мақсаты, жоспары бәрі. Бірақ тек қана біз оны табуымыз керек, алуымыз керек. Ол үшін не істеу керек? Қарым-қатынас. Яғни онымен уақыт өткізу керек. Сіз мінәжат еткен сайын, Құдай сізге ашып беретін болады. Балам, міне, міне жерде, мәсаған торт, мәсаған ет, мәсаған, яғни, ашат, көрсетет, ішкі дүниеңізді көрсетет. Сол кезде сіз түсіне бастайсыз. А, біз өзіміздің кім екендігімізді, біз өзіміздің әлсіз екендігімізді, күшсіз екендігімізді түсінген кезде, Құдайдың құдіреті біздің өмірімізде көріне бастайды. Яғни жаңағы күйреген жүрек деген не ол? Сіз күйрейсіз, бір стенаға кеп тірелесіз, айтасыз. Құдай, мен ары қарай ешнәрсе істей алмаймын. Маған сенің көмегің керек. Е. Білесіздер ме, мына суға батып баратқан адамды бірден барып құтқаруға болмайды. Бірден барып құтқарсаңыз, екеуіңіз де суға батасыз. Өйткені онда әлі күш бар. Бірақ ол адам уже әлсірей бастаған кезде, сіз барып оны құтқарсаңыз, ода уже әл жоқ, сізде күш бар, сіз алып шыға аласыз оны. Сол сияқты бізді Құдайда кейбір уақытта біз өзіміз мынаған бетімізді деген бұрып аламыз да бүйтіп тұрып кетіп қаламыз ғой бүйтіп тұрып. Басымыз барып стенаға тақ ұрған кезде барып есіміз иә, бұрылу керекпін да деп. И Құдай күтеді сіздің дейін. Егер қирауыңыз керек болса, қирау керек. Маған мына аят ұнайды. Тас дейді, кедергі тас дейді. Сол тастың үстіне кім құласа, соның быт-шыты шығады дейді. Бірақ тас кімнің үстіне құласа, ол оны жаншиды дейді. Оны нені білдіреді? Тас сізді мұжығаны жақсы ма, әлде тастың үстіне құлағаны жақсы ма? Иә. Өйткені мұжыған кезде бәрі шығады да. Ада бәрі былай. А сіз оған құлаған кезде сіздің быт-шытыңыз шығады. Бірақ ол быт-шыт шығу арқылы не істейді Құдай? Қайтадан сізді қалыптастырады. Бір Мысырда бір не Сирияда сондай бір ваза жасайтын бір өте не бар екен да. Сондай шебер кісі. Сол дайын вазалар сындырып тастайды екен да, сөйтіп оны қайтадан клейлейді, жасайды екен. Сонда оның арасында анау алтындарды бүйтіп жағады. Алтын клейлерді жағады. Сонда анау шыққан кезде, ваза шыққан кезде анау деген алтынмен жалатылған сияқты көрініп тұрады да, жанды кәдімдей. Сол сияқты сіз қирасаңыз, қорқпаңыз. Құдайдың өзінің алтыны бар сіздің орныңызға шығады. И сол кезде сіз жақсы ыдыс болып тұрасыз. Сол кезде сіз керемет ыдыс болып тұратын боласыз. Оны көре алатын болады. Етене сіз будете, орысша айтып кетесіз ба, сізден қош иістер шығып тұратын болады. Аумин. Сіз кей кітапта айтады ғой, әрдайым қолдануға дайын ыдыс болып тұрасыз. Аумин. Құд
Құдай жар болсын сіздерге. Әке, біз саған рахмет айтамыз, саған сенің атың мадақталып жарылғансың әке. Барлық мадақтан салтанат саған әке тайым. Сенің мейірімің, рахымың, сүйіспеншілігің үшін рахмет әке тайым. Рахмет саған әке тайым, сен бізді әртүрлі жағдайлардан өткізіп, әртүрлі жағдайларда қасиеттікті сен бізді жетелеп атқан үшін рахмет саған. Рахмет саған әке. Әке тайым, әке тайым, әке тайым деп айталатынымыз үшін рахмет саған. Үйткені біз сені танымай тұрған кезде біз әке тайым деп айтқан жоқпыз. Біз сені танымай тұрған кезде біз сені қорқынышты құдай деп ойладық. Біз сені танымай тұрған кезде сен әрбір күнәміз үшін жазалайтын құдай деп ойладық. Бірақ сен бүгін келдің бізге. Сен бізге келіп айтып отырсың, мен адамзатты сүйетін құдаймын, мен адамдарды сүйетін құдаймын деп. Рахмет саған әке тайым, саған алғысымызды айтамыз әке. Мадақтаймыз сен кел қасиет атыңды. Бүгінде біз шынымен әке тайым, саған келеміз әке. Саған келеміз әке тайым, біз сенсіз, сенің күшінсіз ешнәрсе істей алмайтынымызды мойындаймыз әке. О, рахмет саған қасиетті құдайым, рахмет саған жаратқан ием, рахмет саған киелі құдайым. Алғыс саған әке тайым. О, рахмет саған. Ризамыз саған. Ризамыз саған. О, алғыс саған. Алғыс саған әке тайым. Біз әке, мүмкін қазір кейбіреулеріміз күйреуден өтіп жатқан шығармыз. Бірақ мен сізге айтқым келеді. Құдайдың сізге арналған өзінің алтыны бар. Құдай сізді қайтадан қалыптастырғысы келеді. Қайтадан тұрғызғысы келеді. О, рахмет саған, Иса. Рахмет саған қасиетті Құдай. Мүмкін сіз кейбіреулеріңіз айтқан шығарсыздар. Құдай мені есті.